Кездесу барысында облыс әкімі делегация мүшелеріне студенттерге сапалы білім беру мәселесі және қос дипломды бағдарламаның маңыздылығын атап өтті. Сондай-ақ екі жақты қарым-қатынас одан әрі нығайту және білім беру сапасын жоғарту жайлы да сөз қозғады. Қош келіпсіңдер. 4 жыл бойы сіздермен тығыз байланыста жұмыс істеп, үлкен мақсатты жүзеге асыру жолында келе жатырмыз. Бұл мақсат халықаралық стандарттағы сапалы білім беру қамтамасыз ету. Қазіргі таңда қос диплом және бірлескен білім беру бағдарламалары бойынша 1000-ға жуық студент білім алуда. Қозыбаев университетінің базасында жұмыс істейтін Аризона университетінің филиалы биылғы жылы студенттердің үшінші легін қарсы алды. Осыған байланысты облыс орталығына шетелдік оқу орнынан келген өкілдер жұмыс сапарының мақсаты жайлы айтты. Where we are now is a celebration. Бүгін біздің сапарымыздың мақсаты Қозыбаев университетіне қос диплом бағдарламасына түскен студенттердің үш тобын қарсы алу. Кеше мен студенттермен кездестім, олардың болашаққа жігерін байқадым. Әрине, біз қазір білім және ғылым саласындағы нәтижелі ынтымақтастығымыздың 4-ші жылдығы туралы айтып отырмыз. Алдағы уақытта ынтымақтастығымызды тек күшейтеміз деп ойлаймын. Сондай-ақ кездесуге Қазақстан Республикасының ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек те келді. Министр шетелдік өкілдермен кездесіп, алдағы жоспарларды талқылап, бірқатар мәселелердің басын ашты. Министр Аризона университетінің филиалы ашылған сәттен бастап, академиялық жылдың басында Қозыбаев университетіне жыл сайын келетінін атап өтті. Басты міндет біздің аймақтық және мемлекеттік университетімізді шетелдік әріптестеріміздің көмегімен халықаралық зерттеу университетіне айналдыру. Сондықтан осы профилді түрде, яғни университет профилі бойынша таңдалып отыр. Біз осы зерттеу компаниясын күшейте алатын серіктесіз дедік. Сіздермен серіктестік нығая түсетініне сенімдімін. Сондай-ақ кездесу барысында Саясат Нұрбек, егер бұрын біздің студенттер шетелге, атап айтқанда Ресейге ұмтылған болса, енді қос диплом бағдарламасы аясында Қозыбаев университетіне келетінін атап өтті. Түлектер тек Қазақстанның басқа қалаларынан ғана емес, сондай-ақ басқа елдерден де келеді дейді.